Мен Ілияс Сақжан Тұрғанбайұлы, Ақтөбе жоғары политехникалық колледжінің арнаулы пән мұғалімі. Пәннің аты бүгінгі автоматтандырылған жүйелердің электр жетегінің атқарушы механизмдерін жобалау, монтаждау, жөндеу және баптау. Тақырыбымыз 36-шы сабақ. Атқарушы механизмдердің түрлері. Атқарушы механизмдер тік жүретін поршынды, айналатын поршынды, пневматикалық мембраналы қозғалтқышты және электр қозғалтқышты, сонымен қатар электромагнитті соленоидты, яғни муфталы болып келеді. Олардың кіріс сигналдары, яғни қысыммен жұмыс істеген 0,1-ден 10 мегапаскальға дейін. Енді пневматикалық мембрана қозғалтқыштар негізінен қысымы 0,1 мен 0,5 мегапаскальға дейін. Ал электр қозғалтқыштар кернеумен, электромагнитті соленоидты муфталар кернеумен жұмыс жасайды. Енді атқарушы механизмдердің түрлеріне тоқталайық. Бірінші гидравликалық атқарушы механизмдер. Яғни бұл құрылысы басқарушы, орысша айтқан заложниктен және атқарушы гидроцилиндрдің механизмдерден тұрады. Гидроцилиндр немесе тура жүреді, немесе айналып жүруі мүмкін. Гидравлика атқарушы механизмдер уақытты тұрақтысы поршының ауданына тура пропорционал болады. Бұл атқарушы механизмдер жоғарғы жылдамдықпен жұмыс істейді. Және шығыс қуаты үлкен болады. Сондықтан олар ауыл шаруашылық машиналарында және агрегаттарында кеңінен қолданылады. Пневматикалық атқарушы механизмдер құрылысы жағынан бұлар гидравликалық атқарушы механизмдерге ұқсас болып келеді. Яғни олар конструкциясы қарапайым, үлкен қуатты бере алатындықтан және жоғары сапасына байланысты кең тараған. Енді пневматикалық атқарушы механизмдер статикалық характеристикасы мембранасының ауданына тура, ал пружинасының серпіліс әсері кері пропорционал болады. Гидравликалық және пневматикалық механизмдердің негізгі ортақ кемшіліктері баптау операцияларының күрделілігі. Яғни оларды қалыпқа келтіру жұмыстар өте күрделі болады. Және оларға қуат көзі ретінде қосымша насос пен компрессорлар қажеттілігі. Енді мембраналы пневмоцилиндрдің құрылысына қарастырайық. Ең бірінші мынау дискілі мембрана, екінші жұмыс камерасы, үшінші корпус, төртінші шток, бесінші пружина. Енді бері қараңыздар. Төменнен қысым келген кезде қысымның келу жүйесіне сәйкес мынау бірінші дискілік мембрана жоғарғы қарай қозғалады. Сол онымен қатар бесінші пружинаны сыға отырып штокты жоғары көтереді. Яғни клапанды жоғарыдағы кейбір жабып немесе ашып отыруы мүмкін. Яғни бұл шток жоғары төмен қозғалады. Яғни мына жердегі қысым көбейген кезде шток жоғары көтеріледі, қысым төмен түскен жағдайда бұл төмен қарай мембрана өзінің қалпына келіп тұрады. Электромоторлы асинхронды, электромоторлы атқарушы механизмдер. Көбінесе бұл негізінен қолданылатын асинхронды үш фазалы электродвигательдер пайдаланылады. Енді заманауи электрожетектердің барлығы көбісінде бұл электрожетектердің көбісі электр қозғалтқышсыз жұмыс жасамайды. Яғни электронды жиілік түрлендіргіштер шығысында қажетті жиілікті кернеу бере алатындықтан электромоторының айналымын бір қалыпты реттей алады. Яғни бұларды қазір жиілік түрлендіргіштерін немесе орысша частотный преобразовательдер деп атаймыз. Электромагнитті атқарушы механизмдер соленоидтар мен электромагнитті муфталардан тұрады. Енді соленоид атқарушы механизмдер тарту күшіне басқаруға байланысты, ал электромагнитті муфталар функционды ұлпалы және асинхронды болып келеді. Ұлпалы муфтаның жұмыс істеу принципі негізінен ішіне толтырылатын ферромагнитті массаның жабысқақтығының өзгеруіне негізделген.
Ал асинхронды, яғни сырғанаушы муфта деймін, айналу моментіне жетекші жарты муфтада орналасқан орамның магнит өрісі арқылы беріледі. Бұл асинхронды муфталардың көбісі негізінен мынау мотордың роторларының айналу жиілігін тоқтатуға. Бұлар негізінен мынау жоғарғы крандарда, кран машиналарында жоғары төмен жүк көтеретін механизмдерде жиі қолданылады. Енді электромагнитті муфталардың түрлері мына суретте көрсетілген. А суретінде бірінші бұл муфта сухого трения, яғни құрғақ жүрісті муфта көрсетілген. Екінші вязкое трение, сосын үшті сырғанаушы сұлбаларының механикалық характеристикасы көрсетілген. Енді сабақтың бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ. Гидравликалық атқарушы механизмдер жұмыс принципін, істеу принципін түсіндіріңдер. Екінші сұрақ. Пневматикалық атқарушы механизмдердің жұмыс істеу принциптерін түсіндіріңдер. Үшінші сұрақ. Мембраналы пневмоцилиндрдің жұмыс істеу принципі. Төртінші. Электромагнитті автомат атқарушы механизмдердің жұмыс істеу принципі. Бесінші сұрақ. Ұлпалы муфтаның жұмыс істеу принципі. Енді алтыншы, мынау сіздерге қосымша есебінде беріп отырмыз. Яғни YouTube'тың негізгі YouTube'тағы видео жүктемелердің кодын беріп отырмыз. Міне осы арқылы қосымша материалдар табуларыңызға болады. Сонымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Яғни сабақтың бекіту сұрақтарын өз дәптерлеріңе түсіріп жауаптарын жазарсыздар.